Павлодар облысында тәуелсіз байқаушылар сайлау науқаны барысында бірқатар олқылық танытады. Еркіндік қанаты қоғамдық қорының бір топ өкілі облыс орталығының бірнеше дауыс беру орнының жұмысын қадағалаған. Нақтырақ айтқанда, кей сайлау комиссияларының өкілдері тәуелсіз байқаушылардың жұмысына кедергі келтірген. Сонымен қатар, олар бірнеше учаскеде дауыс беру кабинасының үстінде бейне камералар орнатылғанын байқаған. Бұл азаматтардың дауыс берудің құпиялылығы мен еркіндік құқығын қамтамасыз етпейді. Тиісті ескертулерден соң сайлау учаскелерінің мүшелері камераларды жапқан. Айта кетейік, облыс орталығында бұл қоғамдық қор атынан 5 тәуелсіз байқаушы тіркелген. Байқаушылардың орны сайлау учаскесінің төрағасының шешімімен орналастырылған. Біздің пікіріміз ескерілмеген. Дауыс беру үрдісін ол жерден бақылау оңғайсыз болуы мүмкін ғой. Мәселен, Павлодар қаласындағы номер 16 учаскедегі байқаушылардың орны қызыл лентамен белгіленген. Яғни сайлау туралы заңның 20-бабы бұзылған. Бұл біздің жұмысқа кедергі.